1997 жылы Алматы облысындағы Райымбек және Кеген аудандары біріктіріліп, аудан орталығы Нарынқолдан Кегенге ауысты. Содан бері Нарынқолдың өңі кетті десек, артық айтқандық емес, себебі ол жақтан халық өдөрі көшті. Ал 2018 жылы Кеген Райымбектен бөлініп, өз алдына жеке аудан болды, ал Райымбек ауданының орталығы қайтадан Нарынқол атанды. Содан бері Нарынқол жалпы Райымбек қаншалықты өзгерді, түледі ме? Бүгінгі бағдарламада айтамыз мұны, армағайын. Елбасының жарлығымен Райымбек пен Кеген аудандары бөлінді. Қытай мен шекарада орналасқан Нарынқол Райымбектің әкімшілік орталығы болды. Бұл шешім шетте тозып қалған Нарынқолдың қайта түлеуіне мүмкіндік берді. 500-ден 700 қалды көшіп. Нарынқолдың оғызды жағдай нашар болатын көші бұтшы шық беткен, мұна су жүйесі бітпеген. Көшенің жағдайын көріп, су жүйесін көріп, содан барып 980 миллионды бөлді. Ол енді бір ауданға бөлінетін ақшаны осы Нарынқолға бөлді, Амандық Қаппасұлы суға деп. 236 миллионды мына көшенің асфальтіне, ремонтіне деп бөлді. 256 миллионды Соқпай мектебінің ремонтіне бөлді. 20 миллионды көше асфальтіне, бағдаршамына мына светке бөлді. Енді бұның бәрі жақсылық басталды, содан мінекі 18-де аудан бөлінді, содан қара Берғатай мінекі ауданың тіршілі деген жандана бастады. Ол бірінші рет, енді ол оңай ақша емес, 18 миллиард бөлді. 18 миллиард деген ол аудан емес, облысқа бөлінбейтін ақша. 21 жыл бойы бұл жақтан халық көшіп, туу көрсеткіш азайып, жұмыс орындары жаппай жабылып қалғанды. Ал қазір көшіп кеткендер оралып, өзге елдегі қандастарды Райымбек ауданына қоныс аударып жатыр. Егер 98 жылы ауданда халықтың біраз бөлігі Алматы қаласына көшіп кеткен, Алматы маңына көшіп кеткен болса, аудан дербес болғалы бері, жеке дербес болғалы жастарымыз, осында кезінде көшіп кеткен ағайындарымыз бүгінгі күнде туған еліне көптеп оралуда. Тек қана жас мамандардың өзі семьяларымен 2000-ға жуық адам көшіп келді осында. Көпшілігі мемлекеттік қызметкерлер, врачтар, дәрігерлер, медбикелер, құқық қорғау саласында жұмыс істейтін азаматтар. Көшіп келгендердің бірі Жалғас Сүлейменов. Туған жерінен Алматыға кетіп, оқу оқып, сол жақта жұмыс істеп жүрген. Бір кезде Райымбек өз алдына аудан болды дегенді естіп, туған өлкесіне қайта оралады. Әртүрлі жұмыстар істеп жүргенбіз, сол уақытта аудан бөлінді деген жақсы жаңалық бізге де жетіп, сол туған жерімізге шаңның тозаңындай болсын қызмет етейік деп, осы туған жерімізге келіп қызмет атқарудамыз. 2020 жылы осы қызметкерлерге үй берді. Үйіміз жақсы, жылы, жарық. Қазіргі уақытта ондай ауданға келіп қызмет істеп атқан жастар өте көп десек те болады. Барлығы осы тек қана әкімшілік саласында емес, шаруа қожалықпен, жеке кәсіпкерлікпен түрлі салаларда жастар көптеп келіп жатыр. Мұна таудың арғы беті Қытай. Ал осы Нарынқол мен сол Қытайдың арасы небәрі 2 шақырым. Яғни бұл елді мекеннің қандай маңызды жерде орналасқанын түсінген шығарсыз. Сондықтан Райымбекті жеке аудан қылып ашып, ал оның орталығын Нарынқол қылудың жөні бар еді. Жылы Нарынқол Райымбек ауданының орталығы болғаннан кейін осы елді мекеннің бір өзінде
жүзден аса жаңа үй салынды. Тиісінше мұнда көшіп келіп жатқан халық көп. Тек үй емес, ауылдың ішіндегі инфрақұрылым түгел жаңарды. Мәселен, ұзындығы 50 шақырым болатын жол 100%-ке жаңаланды, ал елді мекеннің іші толықтай жарықтандырылды. Келесі жылға 20 үй коммуналдық арендалық үй тағы да жоспарлап отырмыз салуға. Жаңадан жұмыс көздері ашылып отыр ауданда. Елдің халықтың бүгінгі күнде еңсесі көтеріліп, туған елге деген ықыласы артып, ауылға келіп, бұрынғы жауып кеткен естерін қайтадан ашып, қараңғылап қойған кездерін қайтадан ашып, жамытып ауылға қан жүріп отыр, көретамырға деп айтсам болады. Біздің аудан мал шаруашылығы ауданы. Бүгінгі күнде өрісіміз малға толып, жаңағы ауыл халқы мал шаруашылығын егін шаруашылығымен айналысады бүгінгі күнде. Райымбек жеке аудан болған соң орталығы Нарынқолда мемлекеттік мекемелердің ғимараттары жаңадан салынды. Мәселен, аудан әкімшілігі, прокуратура, ұлттық қауіпсіздік комитеті, ішкі істер органы, мемлекеттік кірістер комитетінің ғимараттары бой көтеріп, ең бастысы халыққа қызмет көрсету орталығы салынды. Әйтпесе, Райымбек ауданының жұрты бір қағаз үшін сонау кегенге қатынайтын. Бір кезде сандалдық қой кегенге, оңай дейсіз бе? 21 жыл сандалдық. 21 жыл қаңғып кегінге бардық, ол кегінге барғанда бір күнде жұмысы бітпейді. Ол бір екі күнге қалады, сонда бір жапырақ қағазға қол қойғызу үшін кегінге барып жүрдік. Әзір мінекей барлығы ұшырдым бітеді. Бөлек Нарынқолда сервистік әкімдік ашылды. Халық енді жұмысының бәрін бір жерден бітіреді. Бір ғимараттан екінші ғимаратқа сабылып жүрмейді. Сервистік әкімдікте қазір бүгінгі күнде 7 мемлекеттік қызмет көрсететін 7 мекеме орналасқан. Бұл жерде жаңағы халыққа ыңғайлы, өте ыңғайлы жасалған, себебі жаңағы өзінің қызметін алу үшін осы сервистік әкімдікке келіп, жеті мекемеден бір орыннан қызметін алады. Атап айтсақ, қызмет көрсететін мекемелер аудандық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі, жұмыспен қамту орталығы, ауданның ауыл шаруашылық бөлімі, ауданның білім бөлімі, жер қатынастар бөлімі, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі және архитектура орналасқан. Бүгінде Райымбек ауданында 11 селолық округ, онда 22 ауылы бар. 40 мыңға жуық халық тұрады. Нарынқолдың бір өзінде 9 мыңға жуық адам бар. Шекарада ауданның жұрты негізінен егіншілік пен мал шаруашылығымен айналысады. Облыс бойынша ең қой ешкінің ең көбі осы біздің Нарынқол кеген аудандарында. Облыс бойынша бірінші орындамыз. Одан бөлек енді екінші айналысатын біздің картоп. Картоп өнімін ол бұрын Союз кезінде де, өкімет кезінде, Совет өкіметінің кезінде картоп совхоздары болған. Сол кездегі бағытты біз ұстап қалдық. Қазір ауданның негізгі бағытының біреуі осы картоп өсірумен айналысамыз. Ауданды өздеріңіз білесіздер, шекарада вообще қиыр шетте қараусыз қалған аудан болды ғой бізде. Ол кезде де айналыстық, бірақ тура бүгінгі таңдағыдай айналысатындай бізде мүмкіндік болған жоқ ол кезде. Қазір аудан орталығына 21 жылдан кейін келді. Бүгінгі таңда ауыл шаруашылығы қандай саласы болса да бізде өрлеп бара жатқан көзбен көруге болады. Өсіп, өрістіп бара жатқанына тағы бір дәлел шекара шебіндегі Нарынқолда жалпы құны 1 миллиард 1 миллион теңгеге спорттық кешен бой көтеріп жатыр. Биыл пайдалануға беріледі. Енді саябақ пен мәдениет үйі салынбақ. Мұның бәрі халық санын еселеуге мүмкіндік береді. Дұрысақ, Қытаймен шектесіп жатқан елді мекендердің жабылмай қайта жанданып түлегені маңызды емес пе?